Hürmetli ziyalı kavim, hürmetli jerlestir, bugünkü bizim şaramızga Altay men Atıraudun arasındagı, Arka men Sırdın arasındagı barşa agayın ortak, bul eldin kuanışı, eldin toyu, eñ alımen bul memlekettik rämiздердин 30 жылдыгы, одан кейин мынеки сол мемлекеттик елтаңбанын авторы Жандарбек Мәлібекұлының 80 жасқа толуу мерейтойу, мынеки осы бүгінгі шарамызга жанымыздағы мына көршіміз Түркістан облысынан арнайы қонақтар келіп отыр. Олай болса, келесі құттықтау үшін сөз Қазақстан журналистикасының академигі Айғақ телерадио компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры, Түркістан облыстық мәслихатының депутаты, белгілі қаламгер Әбіш Дулатбек Назарбекұлына беріледі. Құрметті халайық, құрметті жаңа құрғандықтар, менің атым Дулат Назарбекұлы Әбіш. Мен сол жаңа айттыңыздар, сол Түркістан өңірінен, Шымкент қаласынан келіп отырмын. Кеше осы хабар, осы іс-шараның өтетіні кеше бізге жетті. Ағаларымыз хабар бергеннен кейін жедел жиналдық, жедел облыс мәслихатының қатысына құттықтау жаздырдық, жедел жаңағы көңілімізді аударып, сонымен бүгін таңертеңнен ерте тұрып келген бетіміз. Бір сағат ертеген ертеге қойып біз жаңағыға. Ал жалпы мен өзім журналист ретінде осы біздің рәміздерге көп көңіл бөлдім. Мен әрине ғалым емес журналистпін, сондықтан сол рәміздерді зерттедім. Сөйтіп жалаудан бастадым мен, жасыратын жоқ. Жалаудың авторы біздің жерлесіміз Жамбыл облысы Байзақ ауданынан. Сол ағамыздың оқыған ауылына барып, одан Санкт-Петербургқа барып, сөйтіп жүріп бір күні республика бір басылымынан Арқадан ауған ауыл деген мақаланы оқыдым мен. Сол мақала мені Екпінді ауылына келді. Мен енді ағама жатырмын, жоқ, не боламын, бауыр боламын. Сөйтіп ауыл ағайын таптым. Міне сол күннен бастап осы ағамның болған Ташкентте болдым, Таңсықбаев атына музейде болдым, оқыған жерінде болдым, қызмет жасап жатқан Астанада, оңтүстік Астанада біздің телеарнаға ағамыз сұхбат берді. Міне осы ізбен келе жатып осы ағамыздан біз көп нәрсе үйрендік. Жаңа айтты ғой, профориентацияны айтты. Міне көрдің ба, жастарға тәрбие. 17 бала ма, міне ағамыздың бір ауыз сөзімен ағамыздан үлгі алып сонша бала сәулетші болайын деп жатыр. Міне соның өзі үлкен дүние. Сондықтан аға, сіз сол өзіңіздің дүниеңізді, еңбегіңізді сол Шымкент арқылы, оңтүстік Қазақстан арқылы КамАЗбен сонау Астанаға апарғасыз. Міне оның бәрі, соның бәрін ескеріп ағамыздың осы үлкен марха тойына біз бір өзіміздің жаңа ниетімізді білдіріп, мынау Түркістанның суреті бейнеленген жергілікті өнім, мынау жаңағы кілеміміз бар, жаңа кілем қайда әкелдер, қайда кілем, сол кілемді әкеліп отырмыз. Сонда мынау киелі Түркістан, білесіз Түркістан қандай киелі жер? Ода біздің бабаларымыз жатыр, аталарымыз жатыр. Көбіне Түркістанды Қожа Ахметпен шектелеміз біз кейде. Ол жерде біздің бабалар, билер жатыр, батырлар жатыр, ата бабаларымыз жатыр, міне көптеген. Сондай ақ мына атамның, енді мен бір айта кетейін, білген жақсы, мен туған ауыл Екпінді ауыл дейді. Бұл кісі Екпінді де туылған. Сол мен келе келе депутат болғаннан кейін сол Екпінді ауылында Садырқамал деген жер бар ата. Садырбұлақ деген жер бар, Садырқазық деген жер бар. Егер Мұхамеджан Тынышбаевтың кітабын оқысаңыздар, сол жерде бұл кісінің ата бабалары соғысқан, ерлік жасаған. Содан сол Бәйдібек ауданында Садырқамал, Садырқазық, Садырбұлақ деген жер бар. Ол Мұхамеджан Тынышбаев кітабында бар. Сосын депутат болғаннан не істеймін мен? Сол ауылға, Екпінді ауылына бюджеттен ақша бөлдіріп мектеп салдырдым. Сол мектеп қазір Қазақстан тұңғыш темір жолшы Мұхамеджан Тынышбаев бауырымыздың атында. Құтты болсын бәрі аға. Ал ырым киелі, енді Мағжан атамыз айтқан ғой, Түркістан жайлы жалпы киелі жер Түркістан, бәріміздің отанымыз. Мынау Түркістаннан естелік деген, мынау біздің Шымкент қаласында осыны бір ініңіз шығарған зауытта, сол зауытта дайындалған аға. Ал енді мынау екінші сыйлық, бұл мынау біздің көсеміз, енді мынау Қапшағайдың аты беріліп жатыр. Осы кітапты біздің өңірде осы кісіні бауырлар тұрады. Шәріпбек деген ағамыз облыс мәслихат депутаты, кешегі қоғам кеңесінің төрағасы, осы кітап сізге сәлемдеме ретінде берді. Осы үйді көріп жатырсыз, рахмет.
Sizge osu niyetimiz, alçımız, osu vaqt bölgenizge rahmet. Toyda toy qalasınlar. Мына менде дишни мөсүн зарплата Рахмет. Құрметті қонағымыз Әбіш Құлақбек Назарбекұлына. Құрметті зиялы қауым, келесі сөз Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздерінің 30 жылдығына орай елтаңба елдіктің белгісі тақырыбында хабарлама жасау үшін сөз жергілікті тарихшы, өлкетанушы Әлімжан Рахметұлы Ержановқа беріледі. Герб сөзі термині поляк тілінде, херб және неміс тілінде РВ деген мұра деген мағынаны білдіреді. Әр елтаңбасының өзіндік тарихы бар. Елтаңбаға байланысты Еуропада орта ғасырларда геральдика деп арнай елтаңбаларды зерттейтін ғылымның бір саласы пайда болды. Бүгінде бұл ғылым саласы өте қатты қарқынды даму болып келеді. Біздің елтаңбаның тарихын өзіміздің ата-бабаларымыздың пайдаланған таңбалардан бастау алады. Сонау көне замандарда елімізді мекендеген әрбір тайпа, әрбір рудың өз таңбасы болған. Орта ғасырларда, мысал қалатын болсақ, Алтын Орда дәуірінде елді билеген хандардың таңбаларын бүгінде табылып жатқан нумизматикалық материалдардан аңғаруға болады. Ол таңбалар айтарлықтай көптеген элементтерден құрылмаған, керісінше барынша қарапайым геометриялық фигура ретінде бейнеленген. Ал бүгінде әрбір елдің елтаңбаларында талаптарға сай сол елдің бүкіл мәдениеті, тарихы, экономикасы тұтастай көрсетіледі. 1991 жылы Кеңес одағы тарап, оның құрамындағы 15 шағын республикалар егемендігін жариялап, тәуелсіз мемлекеттер болып құрыла бастады. Әрбір жас мемлекет өз рәміздерін дайындауға кіріскен болатын. Солардың ішінде Қазақстанда болды. Ресей мемлекеті елтаңба жасауда қиындыққа шалдыққан жоқ. Тек өзінің патша замандағы, яғни кеңес дәуіріне дейін болған екі басты бүркіт бейнесіндегі елтаңбасын аздап өзгертумен қайтадан Ресей Федерациясының елтаңбасы ретінде қабылдаған болатын. Біздің елтаңбамыздың бізбен бірге егемендік алған көршілес мемлекеттердің елтаңбаларының айырмашылығы елтаңбамызда небәрі екі ғана түс пайдаланған. Алтын түс жарықты, байлықты, молшылықты белгілесе, мемлекеттік тудың түсімен сәйкес келетін аспан тәріздес көк түс бостандық, кеңшілік, бірлікті білдіреді. Елтаңбамыздың жасалу тарихына тоқтайтын болсақ, 1992 жылдың басында жақында егемендік алған Қазақстанның жоғарғы кеңесі құрған арнайы комиссия рәміздер конкурсын жариялады. Конкурсқа 293 елтаңба нұсқалары ұсынылған. Соның ішінде ең үздік 10 елтаңбалардың арасынан жерлесіміз Жандарбек Мәлібековтің елтаңбасын комиссия қабылдайды. Бұл елтаңбаның өзін талқылау барысында кейбір элементтер комиссияның құрамындағы адамдарға ұнамай да қалып талқыға салынған болады. Сол элементтердің бірі 5 жұлдыз. 5 жұлдызда комиссия мүшелері кеңестік тоталитарлық жүйенің және дінді көрген болатын. Соңғы сөзді сол кезде президент Назарбаев алып, бұл 5 жұлдызды кеңестік заманға мүлдем қатысы жоқ екенін айтып, керісінше бұл болашаққа жол көрсететін темір қазық деп қорытындылаған. Шынында да бұл 5 жұлдыз тек кеңес дәуіріне тиесілі бейне емес. 5 жұлдызды оның пайда болу тарихы терең. Және әр елдің бұл 5 жұлдызға байланысты көзқарасы ерекше. Біздің елде бір мысал ретінде алатын болсақ, 5 жұлдызды орта ғасырдағы Алтын Орда мемлекетінің билеушісі Өзбек хан заманында, бізде өзіміздің өңірінде орналасқан Сығнақ қаласы бар ғой, сонда соғылған теңгелерде сол Өзбек ханның есімінен соғылған теңгенің артқы бетінде осы 5 жұлдыз бейнеленген. Сонымен талқылау нәтижесінде 1992 жылдың 4-ші маусымында елтаңба жұлдыз бен қанатты тұлпарларға мүйіз қосылып, барлығы 22 элементтен тұратын елтаңба қабылданды. Елтаңбаның өзінде, өзіне тоқталатын болсақ,
елтаңбамыз дөңгелек нысанды, ұлы даланың көшпенділерінің ұғымында дөңгелек мәңгіліктің символын білдіреді. Жалпы елтаңба эталонда 41 қазақша элементтер атауы бар. Елтаңбаның ортаңғы элементі шаңырақ. Шаңырақ бір жағынан күнді бейнелесе, оның айналасында күннің сәулесі секілді уықтар тараған. Шаңырақтың оң және сол жағында қанатты пырақтар немесе тұлпарлар орналасқан. Олардың артқы жағында кереге сол уықтар арқылы шаңыраққа бекітілген қазақтың біртұтас қазақы үйін құрайды. Ұлы даланың символына айналған қазақ үйі қара шаңырақ ретінде елімізге түрлі жағдайлар мен өзге елдерден түрлі замандарда келген ұлттарға пана болғанын айқындайды. Елтаңбада бейнеленген қанатты мүйізді тұлпар ең бірінші еліміздің тарихының тереңдігін айқыны. Жылқының ең алғашында қазақ даласында қолға үйретілген бәріне мәлім. Өзіміздің қаратауымызда тау тастарында көне замандарда салынған суреттерде бұғы, арқар, тәуешкілермен қоса осы жылқылардың да бейнесін аңғаруға болады. Елтаңба авторы Жандарбек ағамыз мүйізді қанатты тұлпарларды бейнелеу барысында 1969 жылы Жетісу өңіріндегі Есік қорғанының қазба жұмыстары барысында табылған алтын адамның бас киіміндегі қанатты тұлпарды негізге алған болатын. Елтаңба қабылдағаннан кейін 6 жылдан соң Шығыс Қазақстанда Сақ дәуіріне жататын Берел қорымында қазба жұмыстары барысында 13 сары жылқылардың қаңқалары табылды. Сол жылқылар уақытында әбзелдермен қоса жасанды мүйіздермен әрленген. Бұл автордың көне замандарда ұлы дала елінде мүйізді киелі киік тұлпарлар аңыздарда кең тараған жайлы пікіріне қосымша айғақ болып табылады. Елтаңбадағы мүйіз бүгінгі күнге дейін толық зерттелмеген еліміздің әр өңірлерде тау тастардағы петроглифтерде бейнеленген бұғы, арқар, тәуешке және тағы басқа жануарлардың белгісі ретінде көрсетілген. Мүйіз ерлік, береке, тоқшылықтың бейнесі. Елтаңбадағы пырақтың мүйізі 7 сақинамен әрленген. Қазақта 7 деген сан киелі сан болып саналады. Соның ішінде 7 атаға жіктеу дәстүрі айрықша орын алады. Сондықтан 7 сақиналы мүйіз ата-бабамыздың киелі ұстанымын сақтау және дәстүрін жалғастыру мәнін білдіреді. Арғымақтың алтын қанаттары алтын масақтар ретінде де бейнеленген. Бұл халқымыздың еңбексүйгіштігі мен байлығының белгісі. Елтаңбадағы қанат сипаты геральдикалық тәсілмен үлкен, орта және кіші көлемдегі қауырсын буындардың бірігіп келіп ерге қонуынан пайда болған. Бұл үш жүздің бірігуі, қазақтың үш жүзі. Ынтымаққа келу дәуірін білдіреді. Елтаңбада шаңырақтан екі жақтан екі сақина арқылы түскен қос желбол босағаны құрайды. Қазақта босаға киелі болып саналады. Босағаның бейнесі тәуелсіз Қазақстанымыздың босағасы берік болсын деген ұғымды білдіреді. Босағаның маңдайшасында мемлекетіміздің атауы Қазақстан жазылған. Бұл тәуелсіз мемлекеттің атауы, яғни қазақ елі, қазақ мемлекет деген ұғымды білдіреді. Баяндаманы дайындау барысында кеңес үкіметінен арылып бірге егемендік алған Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан секілді көршілес мемлекеттердің елтаңбаларын салыстыра келе, ол елдердің елтаңбаларында күн, тау, қыран секілді бейнелерінде ұқсастық байқалады. Ал біздің елтаңбамызды жасалу стилінің ерекшелігіне қарай ондағы бейнеленген әрбір элементтердің мағынасы терең екенін байқалады. Биылғы жылы мемлекетіміздің басты рәміздерінің бірі болып саналатын жалпы елтаңбамыздың мемлекеттік елтаңба болып қабылданғанына 30 жыл толып және оның авторы жерлесіміз Жандарбек Мәлібекұлы ағамыз 80 жасқа толуына орай қос мерекемен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Ағамызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, әлі де шығармашылық шабыт тілей отырып алдағы уақыттарда қызықты туындылармен қуантады деп ниетпен осы баяндауымды аяқтаймын. Рахмет. Әлімжан Рахметұлы.